Сәлеметсіңдер ме, қымбатты оқушылар? Біз бүгін Қазақстандағы селекция жетістіктерімен танысамыз. Бірінші, селекция жетістіктерімен таныспас бұрын, селекция дегеніміздің не екеніне анықтама берейік. Селекция деген ол ғылым. Селекцияның теориялық негізі генетика болып табылады. Селекцияда нәтижесінде жануарлардың қол тұқымдары, өсімдіктердің іріктемелері, микроағзалардың штамдары алынады. Негізі Қазақстандағы ірі аграрлық саланың біреуі бұл өсімдік шаруашылығы. Қазақстандағы егістік алқаптарындағы дәнді дақылдардың үлесі 66%-ды құрайды. Соның ішінде тек қана күздік бидайдың пайыздық мөлшері 62%. Одан басқа дәнді дақылдардан бізде сұлы, тары, күріш, жүгері және дәнді бұршақтар егіледі. Ал енді Сырдария, Іле, Қаратал өзендерінің аңғарларында ол күріштің суарылмалы алқаптары бар. Ал оңтүстікте, оңтүстік шығыс жақта бау-бақша, жүзім шаруашылығы жақсы дамыған. Оларда техникалық дақылдар өсіріледі. Ол не? Ол күнбағыс, картоп, қант қызылшасы, зығыр осы өңірлерде жақсы өсіріледі. Ал енді біздің осы ауыл шаруашылығы жерлердің 4-3% ол жайылымға жатады. Ал біздің Қазақстандағы ежелгі келе жатқан негізгі шаруашылық ол мал шаруашылығы. Оны бәріміз білеміз. Осы мал шаруашылығында бізде жылқы, одан басқа ірі қара, ұсақ мал өсіріледі, одан басқа жылқы, түйе өсіріледі. Ал сендер білесіңдер, шығыс Қазақстанда бұғы шаруашылығы да бар. Енді осы шаруашылықтарды айта келе, біз қазақстандық ғалымдардың селекцияға қосқан үлесін айтпай кетпеуімізге болмайды. Тақтаға қарасаңдар, біз осы ғалымдардың аты жөнімен қосқан үлесін жазып шықтым. Енді тақтаға қарайық. Бірінші қазақстандық ғалымдар, екінші графада жетістіктер деп тұр. Бірінші қазақстандық ғалымдарда бірінші айтатымыз ол Кузьмин Валентин Петрович. Кузьмин Валентин Петрович Қазақ Республикасы ұлттық ғылым академиясының академик профессор. Біздің Совет одағы кезінде 8 академик болса, соның біреуі осы Кузьмин Валентин Петрович. Ол 1935 жылдан бастап өзінің өмірін Қазақстанмен байланыстырады. Ол ең бірінші бұл кісі Шортанды ауыл шаруашылық станциясына жұмысқа тұрады. Негізі Қазақстанда селекция жұмысы 20-шы ғасырдың бастапқы жылдары дами бастаған. Ең бірінші селекция орталығы немесе станциясы ең бірінші оңтүстік Қазақстанда ашылған. Ол 1916 жыл болатын. Ал Кузьмин Валентин Петрович Шортандыда жұмыс істейді. Сол жерде жұмыс істей жүріп, ол солтүстік Қазақстанда дәнді майлы дақылдардың, олардың тұқым шаруашылығының теориялық әдістемелік негізін жасап береді. Сондықтан бұл кісінің еңбегі, селекцияға сіңірген еңбегі өте үлкен деп атаймыз. Екінші Удольская Надежда Львовна. Бұл кісі өсімдіктің құрғақшылыққа төзімділігінің теориясына жаңа көзқарас енгізеді. Ол кісінің атақты Қазақстанская 126 деп аталатын жаздық бидайдың қатты сұрыбын айтпауға болмайды. Орал немесе Шығыс Қазақстан Ақтөбе облысында осы жаздық бидайдың 80%-ын құрайтын осы Казахстанская 26 іріктемесі. Ол Казахстанская 126 іріктемесін шығарған ол Удольская Надежда Львовна. Ол қандай бидай 80%-ы жаздық бидайдың 80%-ын құрап тұрса, оның бір ерекшеліктері болу керек қой. Ол қандай ерекшеліктер? Бұлар жапырылуға тұрақты, дәні төгілмейтін, жақсы өсетін бидай. Сондықтан ол көп егіледі. Үшінші Оразалиев Рахым Алмабекұлы. Бұл кісі дәнді дақылдар селекциясын дамытты, күздік бидайдың іріктемелерін шығарды. Ол кісінің алмалы және стекловидная 24 деген іріктемесі
өте жақсы іріктемелер болып табылады. Олар суыққа, құрғақшылыққа төзімді және дәні төгілмейді, жапырылмайды. Сондықтан ол кісінің осы іріктемелері өте көп сұранысқа ие, көп егіледі. Төртінші, Бутарин Николай Савич, Есенжолов Андижан Есенжолович, Жандеркин Абдулғазиз Ыбырайұлы. Неге бұл үшеуін мен қоса айтып тұрмын балар? Себебі бұл осы үш кісінің арқасында Архар Меринос қойының қол тұқымы шығарылды. Архар Меринос қойы неден шығарды? Ол Тәңіртауда тіршілік ететін Архар мен қазақтың биязы жүнді қойының арқасында, саулығының арқасында осы қой шығарылды. Біз айтамыз, биологияда әдістің, селекция әдістерінің біреуі алыстан будандастыру дейміз. Екеуі екі түрге жатады. Түр аралық будан. Осындай буданды алып, Архар Меринос қойы шығарылды. Оның жүні өте сапалы және қолайсыз жерлерде де өсе беретін қол тұқым. Бесінші, Мұхаметғали Фазыл Мұхаметғали ұлы. Бұл кісі төтенше жағдайларға бейімделетін жануарлардың типтерін зерттеді. Асыл тұқымды мал шаруашылығында зиготаның трансплантациясы үшін бейімдеу микроэволюцияны зерттеді. Және алғаш рет трансплантациялық қозы алды. Алтыншы, Бальмонт Владимир Александрович. Бұл кісі селекцияда қандай еңбегі бар? Ол кісі қазақтың биязы жүнді қойының қол тұқымын шығарды. Ал енді соңғы қазақстандық ғалымдар бұл Медеубеков Қилыбай Үсенұлы. Бұл кісі солтүстік Қазақстан мериносы биязы жүнді қойдың қол тұқымын шығаруға атсалысқан ғалымдар. Міне балалар, бұл жартысы ғана. Ал бізде қаншама адамдар селекция институттарында жұмыс істеп жатыр. Қазақстандағы селекцияның негізгі мақсаты не деп ойлайсыңдар? Негізгі мақсат Қазақстанның күрделі климаттық жағдайларына төзімді мал қолтұқымдарын, өсімдіктің іріктемелерін шығару болып табылады. Ол басты мақсат. Енді осы аталған ғалымдарға біз құрметпен қарайық, себебі олардың еңбегі ұшан теңіз және олардың еңбегін ұмытпай есімізде сақтап жүрейік. Міне балар, бүгін біз қазақстандық ғалымдардың селекциядағы жетістіктерімен таныстық. Сендерге сабақ түсінікті деп ойлаймын. Егер де сұрақтарың болса, біздің арнаға жазылуды ұмытпаңдар. Келесі сабаққа шейін сау болыңдар.